Я Ахмед Галиев Кабир Бауржанович, участник боевых действий на таджико-афганской границе. Проживаю в городе Атырау. На сегодняшний день являюсь заместителем Республиканского общественного объединения Союза ветеранов участников боевых действий на таджико-афганской границе и военных конфликтов. Поддерживаю свой народ, готов служить в вооруженных силах Республики Казахстан. Мен Ерманов Елдос Сангали Оло. Қарағанды облысы, Қарқаралы ауданы бойынша, тәжік-ауған шекарасында әскери қақтығыстарға қатысқан ардагерлер одағының төрағасы, халқымызды осы індеттен қорғауға Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің қатарына шақырылуға дайынмын. Добрый день, дорогие друзья! По призыву нашего президента Сунжумар Топаева. Вот прибыл городской военкомат города Нур-Султана, Саратовский район, пройти мобилизацию. Есть желание служить в Республике Казахстан. Я майор запаса Айдаров Галым Абдалиевич, готов служить своему народу и призваться в ряды вооруженной силы Республики Казахстан. Ассаламу алейкум. Менің атшоным Айрант Нұрболчыл болдылы. Тәжік-ауған шекарасында әскери борышымызды атқардық. Қазақстанымыздың, еліміздің, жеріміздің қауіпсіздігі үшін сол 90 жылдары қолымызға қару алып, Ауған-Тәжік шекарасында өз борышымызды атқарғанбыз. Әскери борышымызды. Бүгінгі күнді елімізге қиындық туып тұрғанды кез келген уақытта болсын, қандай қиындық болсын, елімізге төніп тұрса, қолымызға қару алып, әскер қатарына сапқа тұруға арғашанда даярмын. Ардагерлер одағы тәжік-ауған шекарасында жауынгерлік қимылдарына және әскери қақтығыстарына қатысушылардың Республикалық қоғамдық бірлестігінің Нұр-Сұлтан қалалық филиалының төрағасы Жарекеев Мұрат Тоқсанбайұлы, Қазақстанымда қазақ халқымды қасыққаным қалғанша қорғауға ант етемін. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатух. Құрметті де қадірменді менің қазақ елім. Мен запастағы сержант Руслан Дүрсінтайұлы Әріпжан. Тәжік-ауған шекарасының әскери қақтығыстарына қатысушы ардагермін. Қазіргі кезде Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік қызметі, шекара қызметінің зейнеткерімін. Бүгінгі елімізде болып жатқан төтенше жағдайға байланысты президентіміздің және де қорғаныс министрінің ұсынысына қолдау білдіремін. Мен өзім Қазақстан Республикасының қарулы күштер қатарына баруға даярмын. Және де еліміздегі азамат біз деген әр азаматқа осы үндеуді челлендж арқылы ұсынамын. Елбасына күн туғанда бәріміз бірігіп, бір болайық еліміз үшін, отанымыз үшін алға. Мен Дүйсенбетов Қайрат Нұртайұлы. Қазақстан Республикасының қарулы күштері қатарында халқыма қызмет етуге дайынмын. Қазіргі кезде тәжік-ауған шекарасындағы ұрыс қимылдарына қатысушы ардагерлердің Республикалық қоғамдық бірлестігінің Құлсары қаласы бойынша филиалының төрағасымын. Ассаламу алейкум, құрметті қазақ елі. Мен Қазақстан Республикасының азаматы тәжік-ауған шекарасында әскери қақтығыстарға қатысқан ардагерлер қоғамының Панфилов ауданы Жәркент қаласы қоғамының төрағасы Айтымбет Ғани Оразханұлы. Мен қазіргі мемлекетімізде болып жатқан төтенше жағдайға байланысты Қазақстан халқына және әскери борышымды атқаруға Қазақстан халқына және оның заңды сайланған президентіне ақтық демім қалғанша қызмет етуге ант етемін, дайынмын.
Уважаемые соотечественники и мои боевые товарищи, в связи с объявлением Всемирной организации здравоохранения чумой 21 века коронавируса COVID-19, то есть пандемии, мы, ветераны таджико-афганской границы по городу Алматы, поддерживаем указ президента Республики Казахстан и верховного главнокомандующего вооруженными силами Токаева Касым Жомарт Кемелевича о воинской повинности во время чрезвычайных положений. Мы готовы выполнить в это трудное время для нашей страны любую поставленную боевую задачу в целях обеспечения безопасности населения страны. Спасибо за внимание. Председатель филиала по городу Алматы Республиканское общественное объединение «Союз ветеранов боевых действий» на таджико-афганской границе Ташимов Ержан Ильгибаевич. Честь имею.